Ассаляму алейкум. Бүгін біз сіздермен сазан балығынан бешбармақ дайындайтын боламыз. Ең алдымен менің видеомды қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге сазан балығы, картошка, тұз, қара бұрыш, кориандр және менде осындай дайын нанды пайдаланатын боламын. Сіздер өздеріңіздің қолыңызбен дайындасаңыздар болады. Кастрюлемізге осылай суымызды қиып, қайнайын деп жатырған кезде осылай балықтарымыздың салып алатын боламыз. Содан кейін қара бұрышымызды, тұзымызды, кориандрымызды салып, лавр жапырағын салдым. Содан кейін балығымызды пісіріп алатын боламыз. Балықтарым дайын, осылай қайнап пісетін болады. Осылай түсіріп аламыз. Қыздар, балық түсіріп алғаннан кейін сорпамызды сүзіп алыңыздар. Енді картошкамызды саламыз. Картошкамызды пісіріп аламыз. Картошкамыз пісті. Енді картошкамызды түсіріп аламыз. Жуамызды осылай дөңгелек етіп кесіп алдым. Сорпамызды қиып, осылай жуамыздың үстіне бұрышымыз салып, асымыз дайын кезде қайнатып аламыз. Енді нанымызды дайындаймыз. Осылай нанымызды саламыз, араластырып тұрамыз, жабыспау үшін. Міне менің асым дайын. Осылай керемет болып, жабыспай пісетін болады. Одан кейін балығымызды саламыз. Содан кейін осылай картошкамызды салатын боламыз. Содан кейін тұздығымызды бетіне салатын боламыз. Міне менің асым дайын болды. Дәмі өте керемет болып шықты. Сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ассаляму алейкум.